Сонымен армыстар құрметті көрермендер, бізде Қазақстан Кубогы Қарағандының төрінде кезекті тартыс ойын Ертіс және Бибарс арасында болған тартысты ойын Владимир Копыловский және Евгений Штайгер өзінің мықты ойыншыларын шығарған болады және алғашқы минуттардан бірден кезекті голды Александр Макаревич соққан болатын. Өте жойқын соққы қақпаның жанынан бұл жерде үтіпті. Вячеслав Нечиенко шайбаны көріп те үлгермей қалды. Нәтижесінде есеп 1-0 болған еді бірінші кезеңде. Одан кейін енді атыраулықтар талай мәрте соққылар жасады, бірақ ешқайсысы голға айналмады. Бірақ бірінші кезеңнің соңғы минуттарында, соңғы секундтарында Алдияр Нұрлан есепті теңестірген болатын. Керемет пас, иә, бұл жерде енді Кузнецов ештеңе жасай алмай қалды. Қақпашымен бетпе-бет шығып кеткен Ертіс командасының ойыншысы шабуылды керемет түйіндеді. Бұл жерде қорғаушыларға да сұрақтар өте көп. Одан кейін екінші кезеңді сәтті бастаған Бибарс командасының ойыншылары екінші кезеңде де сәтті ойнап, кезекті голды Дінмұхамед Сапарбек салған болатын. 21 жасар шабуылшы командасының кезекті бір мәрте алға шығарған болатын. Қақпаның артында бортқа тиіп сылып білген шайба дәл солы Дінмұхамед Сапарбектің алдынан табыла кетті. Ал өз кезегінде Дінмұхамед Сапарбек қажетті жерде болған және қажетті голды салды. Есеп 2-1, Бибарс командасы алға шықты. Одан кейін бірақ көп ұзат тұрмай кезекті голды Москалевтан пас алған Дінмұхамед Сапарбек командасын тағы бір мәрте есепті еселеп алға шығарған болатын. Таяқшасын қойып үлгерді. Бұл жерде де Вячеслав Нечиенко біраз шайбалар тосқан, бірақ дегенмен осы бір соққыға тосқауыл бола алмады. Одан кейін Бибарс командасында бірнеше шабуылдар болды. Оған себеп дәлел осы ойынның статистикасы, бірақ дегенмен Ертіс командасы өздерінің аздығынан ғана шабуылын голға айналдырып үлгерді. Қазір онда біздің назарымызға ұсына жататында шығар және ол голды Данияр Білімбаев соққан болатын. Муса Кусейновтың басынан және ол жерде енді есеп айырмашылығы 3-2, яғни бір голға дейін қысқарған болатын. Муса Гусейнов осы бір голдың алдында ғана қуылып кетті. Қайтадан айдынға оралған бойдан осындай керемет шедевр пас берді десек те болады шығар. Қақпаның дәл алдында тұрған командаласына пас асырып берген болатын. Қараңыздар, Алдияр Нұрлан өз кезегінде шебер орындай білді. Одан кейін көп ұзап тұрмай Юсуп Асуханов есепті теңестірді де Алдияр Нұрлан овертаймда командасын алға шығарды. Жаңағы соңғы гол сол Алдияр Нұрлановтың овертаймда соққан голы еді. Жалпы есеп 4-3. Ертіс командасы Қазақстан Кубогындағы алғашқы жеңісіне қол жеткізді және ойынның үздік ойыншылары Бибарс сапынан Дінмұхамед Сапарбек болса, Ертіс сапынан Алдияр Нұрлан болды. Жалпы ойынның статистикасын назарларыңызда, Ертіс командасы 23 рет соққы жасаса, Бибарс командасы 52 рет соққы жасаған. Шайбаға талас кезінде павлодарлықтар 18 рет жеңіске жетсе, Владимир Копыловскийдің шәкірттері 34 рет жеңіске жеткен. Гол артықшылықта екі командада бір-біреуден, кемшілікте Ертіс командасы бір шайба соққан. Жалпы ойын тәртібіне келетін болсақ, Ертіс командасы 10 минутқа кем ойнаған, ал Бибарс командасы 14 минутқа бір ойыншыға кем ойнаған. Жалпы есеп 4-3. Сіздермен болған мен Ерғали Бағдаулет және менің әріптесім Евгений Самойлов.